театр әлемдегі жаңалыққа кезек берейік. Актриса Айгүл Иманбаеваның театр ұжымы Сербияның Белград қаласында өткен халықаралық театр фестивалінен бірінші орын алып қайтты. Бұл сайысқа әлемнің әр түкпірінен 260-тан аса өнер ұжымы қатысуға ұсыныс берген. Алайда іріктеуден 7 театр ғана өтіпті. Фестивальде сынға түскен Египет, Сербия, Израиль, Ресей елдерінің ішінен біздің жас театрдың бағы жаныпты. Неше мемлекеттің театрын көрдік, мысалы ойын бір байқағаным, қазақ ұлтының бойындағы эмоция бірде бір халықта жоқ екен, мен соны байқадым. Біздің қазақ театрларының ұтатыны және козыры дейміз ғой, ең мықты қолындағы дүниесі, таптырмас дүниесі ол біздің эмоция екен. Қазақтың эмоциясында эмоция бірде бір халықта жоқ екен, ең қызығы. Бізге жетпейтіні шынайылық, бізге жетпейтіні техника. Француз драматурга Жан Анойдың медиясын тамашалаған көрермен қазақ актерлерінің шеберлігіне тәнті болыпты. Сахна тілі аударманы қажет етпейді. Әртістердің ішкі жан дүниесін көзқарасынан сезіп, қимыл қозғалысынан ұққан қазылар алқасы медияны өте жоғары деңгейде қойылған спектакль деп бағалаған. Айгүлдің олай бұрында соншалықты бір керемет ойнап жүрген актриса ғой өзінің рөлін, осы медияны. Бірақ мына жерде ол мынау кейіпкер жанлыққа тіпті кіріп кетті. Соншалықты енді сондай атмосфера болды. Бір сағаттың көлемінде көрермен тым тырыс отырып жаңа көріп, ең соңында орнынан атып тұрып ықыласын білдірді. Біраз уақыт бұрын Қырымдағы халықаралық фестивальде осы спектакльмен бас жүлде алған ұжым тағы бір биікті бағындырды. Біз енді әртістер сахнада жүргенде бәрібір көрерменнің ішкі тынысын, олардың ықылас ниеттерін сезініп тұрамыз бәрібір. Шыбынның ізін естілетіндей бір деммен спектакльді көріп шығуы бізге ерекше әсер етті расында да. Өткен жылдың соңында театрдың көркемдік жетекшісі Қуандық Қасымов өнерге сіңірген еңбегі үшін халықаралық Шыңғыс Айтматов атындағы академияның сыйлығына ие болды. Бұл марапат алғаш рет Мұхтар Әуезов мұрасына, кейін композитор Илья Жахановқа ғана берілген. Есімі әлемге әйгілі театр мамандарының жоғары бағасына ие болған ұжым шілде айында Македонияда өтетін тағы бір халықаралық фестивальге шақырту алыпты.